Биыл Шымкентте 15 мыңға жуық адам алимент өндіруге арыз берген. Жеке сот орындаушылары 2000-нан астам азаматтың ісін қарап, төлем қабілетіне қатысты шешім шығарды. Әділет департаменті тағы 500-ден аса борышкердің жауапкершіліктен қашып жүргенін мәлімдеді. Оларға қатысты 4 қылмыстық іс қозғалды. Сала мамандары табысын жасырғандардың мекен жайын анықтау қиын дейді. Сондай-ақ алиментті өндіруге уақытылы шара қолданбаған бір жеке сот орындаушысы лицензиясынан айырылды. Қалада ажырасқандар арасында жас отбасылар көп. Осы мақсатта олардың арыз талаптарын 6 сот орындаушысы арнайы кеңседе қабылдап жатыр. Орындау барысындағы істердің ішінен 50%, яғни 5864 құжат бойынша алимент борышкерлердің айлық жалақысынан ұсталынып жатыр. Сонымен қатар 3 айдан астам мерзім ішінде өндірілмей жатқан проблемалық алименттердің саны 543. Олар бойынша жалпы осы төлемдердің ұзақ мерзімдер өндірілмеудің негізгі себептерінің бірі борышкерлердің тұрғылықты мекен жайының анықталмауы, яғни борышкерлерді іздеуде болуы.